Достар, мен магазин алдым. Достар, мен магазин алған болатын. Енді осы магазинде біз жұмыс жасайтын, дамитын боламыз, ақша көп табатын боламыз, достар. Мінекей, мына жақта. О, сәлеметсіз бе? Е, мынау не дейді? Ұнамай жатыр. Бауырым, бауырым, бері келші. Қарасай, мына банандардың дәмі дейтін сочный, мощный. Мен магазинге барып, тап таза алма, банандардың бәрін өзім таңдаймын, братан. Сен алсай, мына соктарымыз, колалардың бәрі бөлек қой бізде. Братан, алып қал, өкінбейсің. Мына жақтың заттары дейтін бөлек. Қарасай, мә, мына бананды қара. Міне, мына жақта бізде дейтін сочный, мощный, жұмыс жұмсақ нет, печенье, анау мынаулар, нан, анау мынау. Мына жақта бізде сулар, ал мына жақта бізде дейтін өз қолыммен жасаған пиццалар. Братан, қара, бәрін өзім жасап алып келдім. Ал мына жақта бізде анау мынау бутерброд, анау мынау. Мына жақта бізде мынандай, мынандай бірдеңелер, аттарын білмейді екенмін. Бәрін, братан, өзім таңдап алғанмын. Келсең, братан, мына жаққа. Мына жақта еттер бар. Міне, братан, қара, мына еттердің бәрі: қойдың еті бар, сиыр, сосын не, шошқа, бәрі бар, достар. Братан, не нет, балықтың еті бар. Братан, алып қал деймін. Не күліп тұрсың, е? Братан, алып қал, не, бәрі дерзкий. Мына жақта дейтін артында шоколадный сокты, анау, бәрі бар, достар. Мына магазинде бәрі бар. Братан, аласың ба? Че там, алатын болдың ба? Алып қал деймін, братан, өкінбейсің. Е, молодец, братик. Достар, о, ё-моё, шаршап кеттім ғой. Құтты қандай зат алдырту үшін, иә, өтіп болдым ғой. Е, че там, қазір ананы заказды ал, ма? Не алады екен ол, қарайын. Мына жақта бізде анау мынау. Че там, алма, банан алып жатырсың, братан, да? Келсе, соктар. А, сок алдың ба? Жақсы, жақсы. Сок алған болсаң, алдың. Мына жақта печеньелар алып ал. Печеньелар бәрі жұмсақ, братан, өзім пісірген ғой, свежий ғой. Че там, аналар? Ой, кола, анау мынау ма? Жақсы, жақсы. Че там, брат, алып болдың ба или болмадың ба? Так, достар, енді бізге дейтін клиенттер алып келу керек. Че там, братан, не алдың? Так, аха, 6000 теңге болады ғой, братан, 6000 теңге. Кассир, 6000 теңге ал. Ана жақта машина тұрған кімдікі деймін да? Менікі емес. Бар, достар, айдайыншы. Әй, құлақты ауыртып жіберді просто мигалкасымен бар ғой. Құлақ дейтін ауырып кетті ғой. Так, айдаймыз. Е, мынау сенікі емес па, кассир? Мә, молодец. Е, ой, о, мен шаршап кеттім бар ғой. Е, ана жақта бізге біреу келе жатыр. Достар, ана қараңыздар, бізге тағы да бір клиент келіп жатқан жақта, келе жатқан сияқты, достар. Е, айдап қарашы, мынау сенікі емес па? Мигалкасын өшірші. Мен өшіре алмай тұрмын. Қалай, білмеймін, просто полицейский болмағанмын да. Бұрында болғанмын енді, бірақ ұмытып қалдым. Так, ал келатыр ғой бізге. Мә, достар, мен шаршап тұрмын өте қатты бар ғой. Е, мына таңертең соғады астар. Достар, қазір бізде таңғы дейтін неше екенін білесіздер ма? Таңғы бізде дейтін 6. Йо, таң азанымен келеді екен сол магазинге да, достар. Магазинің болған шамалы не. Ана брат бізде келатыр ма? Бізге келатыр ма өзі? Міне, достар, біздің магазин «Продукты» деп тұр. Осындай жап жақсы магазин, достар, бізде дейтін. А, ақшаны салып қой. Че там, брат, мына магазинге жатыр ма? Жүр, жүр, кеттік. Че там, не аласың? Нан бар, ет бар, бәрі, чипси мипси, бәрі бар, брат. Қарасай, братан. Е, ол жақтан алмайсың, мына жақта. Қарасай. Е, не қылып жатсың сен? Не істеп жатсың, бро? Братан, не істеп жатсың? Шықсайшы. Е, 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 қатты тұрып алған несі? Шықсайшы мына жаққа деймін. Е, бро, шық деп тұрмын мен саған. Е, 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 граната! А, е, ешек, бері кел, бері кел. Ё-моё, қанішер! Е, қарамайсың ба дұрыстап? Не, мынау өртеп кетті ғой біздің магазинді. Е, ойбай! Ой, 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 ой. Мә, мен қазір оны ұстап аламын бар ғой. Бері келші. Мынау кімдікі? Айдап кете берейінші, өзінен көрсін тастап кеткен. Қазір мен сені ұстап аламын. Мен танымайды деп тұрсың ба сені? Мына үйде тұрасың ғой, білемін ғой. Бері кел. Мына машинаны осы жаққа тастай салайық. Е, анау кім? Так, осы ғой, осы ғой. Ой, ой, кешіріңіз, кешіріңіз. А, не үшін дейсіз ба? Кешіріңіз, кешіріңіз, байқамай кіріп кеткен ғой. Е, достар. Мына үйде тұратын еді ғой, не, көшіп кетті ма, не ол? Ай, ё-моё, достар, мен өзімнің бұрынғы қалпыма қайтадан келетін сияқтымын. Достар, мен кім екенімді білгілеріңіз келсе, видеоны соңына дейін қарап, видеоға лайк басып кетіңіздер. Йоу, анау дейтін бізді лақтырып кетті, білесің ба? Мә, біз оны таба алмаймыз енді. Қарасай, магазин емес па, шықты. Болды, бауырым, мына магазин өзіңде қала берсін. Мен дейтін кетіп бара жатырмын, полицейский болатын боламын, иә ма? Жарайды, сау бол. Ә, ертең дұрыстап ұйықтап алатын шығармын, достар. Мен дейтін ұйқы дейтін келіп батып жатырмын, достар. Мен не болды? О, не болды, не болды, не болды, не болды, не болды? Эх, өмір ай, өмір ай! Мен өзім ашқан едім ғой. Ақшаның бәрін жинап, так, киімдерімді киіп алайын. Болды, достар. Е, сен де болып алдың ба? Жақсы, молодец. Мен қасымда жүретін помощник болсын. Сәлеметсіз бе? А, білмейсіз кім? Миллер? Е, қумашшы, Миллер дейтін адам жоқ біздің магазинде. Ей, қуман, е, тоқта, е, тоқта. Так, Миллер, Мәке, жоқ, жоқ. Е, кім еді? Е, тоқташы, анау, анау ұрының мамасы ғой. Е, ұста, ұста оны, ұста, ұста ананы, ұстап ал деймін, ұстап ал, ұстап ал, иә ма? Ергел, жүріңізші. Мынау ма Миллер дейтін кісі? Кеттік, кеттік, мына жаққа, менің артымнан жүріңіз, жүріңіз, жүріңіз. Мына ішін қарап қойыңызшы, ана шетті қараңыз. Танисыз ба мені? Е, топас, балаң қайда сенің? Е, балаң дейтін менің магазинді өртеп кетті, білесің ба? Е, сенің ма? Е, сен балаң дейтін менің магазинді өртеп кетті, бомбамен жарып кетті. Ешек десе, дұрыстап қара, иә ма, Мәке? Е, Мәке деп қой. Кассир, братан, дұрыстап қарашы. Ё-моё, достар, менің дейтін ұйқым қатты келіп жатыр бар ғой. Мына жақты қарайық. Так, ей, ей, мына қашып жатыр ғой. Е, жақсы болды, аяғымды ауыртып алғаның қалай екен? Менімен жүр, бергеде, жүр, жүр. Қайтадан қамап қоямын қасыңа, полицейскийді қасыңа кіргізіп қоямын, түсінесің ба? Е, мә, ананы кіргізе. О, кіргіз қасына, сендер бірге кір. Хоппа, болды. Е, ұйқым келіп жатыр, жігіттер, мен қатты дейтін. Е, достар, енді біз не істейміз, достар? А, достар, мен новыйдан машина алатын шығармын. А, полицейский участокқа мен жаңа машина аламын, достар. Бір, екі, үш, қарсы алыңдар, достар! Мінекей, достар, мынау бізде дейтін 100 миллиард тұратын ең топовый машина, достар. Е, жақсы, кете берсінші, бәрібір бізге. Мә, че там, родной, қалай, бөлек па мынау дейтін? Че там ба? Қасына адам жақындауға қорқады, білесің ба? Че там, че там, әдемі болып тұр, иә? Так, айдайық, достар. Мынау дейтін, достар, айтайын, ұшады ғой, кәдімгідей ұшып ұшып жүресің ғой. Құдай, сен айдап көресің ба? Давай, айдап көр. Давай, давай, отыр, отыр, айдайсың. Мен саған рұқсат беріп тұрғанда айдап қалсайшы. Жарайды, кәне, отыр, давай, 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 отыр, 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 отыр. Так, давай, айда. Достар, мен дейтін осылай полицейский болып жұмысқа кірдім. Е, достар, енді лайк басып, арнаға тіркеліп, видеоға лайк басып кетіңіздер. Сіздермен болған мен, Иброкс, достар. Ал давайте, қоштасқанша. Арнаға тіркеліңдер, достар, тез, тез 10 000 көрерменге жетеміз, достар. Біз уже 9000 көрермен болдық, енді тек қана 10 000 көрерменге жетуіміз қажет, достар. Давайте.